Армысыздар, ардақты ағайын, Жетісу арнасында жаңалықтар, студияда Асылым Ахметов. Алдымен аңдатпа. Үлкенге құрмет, кішіге міндет. Қапал өңіріндегі көзі тірі соғыс ардагері Гавриил Моисеевтің шаруасына жасыл елдік жастар көмектесуде. Сақтықта қорлық жоқ, талдықорғандық мектеп оқушылары арасында жас өрт сөндірушілер байқауы өтті. Қазақ күресінен Қарасай бөрісі анықталды. Ол бар қарсыласын айқын жеңген үш қоңырлық Александр Касачев. Енді осы және өзгеде жаңалықтар толығырақ. Қазақстан халқы ассамблеясының 22-ші сессиясынан оралған жетісулықтар Нұрсұлтан Назарбаев жүктеген міндеттерді жүзеге асыруға кірісіп кетті. Бар жұмыс жеті бағыт бойынша топтастырылған. Бұл қатарда конфессияаралық бірлік пен ынтымақты нығайту, Қазақстанның көпұлтты мәдениетін дамыту, тілдерді өркендету сынды салмақты істер бар. Сонымен қатар әрбір этномәдени бірлестіктер төрағалары өз өкілдері арасында сессияда көтерілген тақырыптар төңірегінде түсіндірме жұмыстарын жүргізуде. Бүгін түнде келіп, таңертеңнен бастап жаңағы ұлт көшбасшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың берген тапсырмасын орындауға кірістік. Өйткені әр жыл сайын айтылатын сессиядағы әңгіме өзгеріп отырады. Биылғы жылғы ерекше бұл жаңағы юбилейный сессия деп аталып жатыр. Жеті бағыт берді, оның ішіндегі мысалға патриоттық тәрбие, көп этностық мәдениетті дамыту. Бұл енді ассамблея жағынан қарағанда өте керемет нәрсе деп ойладық. Өйткені басқа елдерде бір-бірімен түсін салмай жатқан кезде біздің елімізде Қазақстан Республикасында біздің ассамблеяның төрағасының бастауымен бір керемет нәрсе орын алған. Осыдан 20 жыл бұрын мінекей бүгінгі күні аяғынан нық тұрды десек артық айтпаймыз. Хабарым жалғастырамыз. Адам өлімі болған жол көлік оқиғасына кінәлі жүргізуші ұсталды. Бұл туралы облыстық ішкі істер департаментінің баспасөз қызметі мәлімдеді. Қайғылы оқиға 9 наурыз күні Алматы-Бішкек тас жолында болған. Toyota Land Cruiser автокөлігінің жүргізуші жолдың қарсы бетіне шығып, Nissan Sefira және DAF жүк көлігімен қақтығысады. Сефир автокөлігінің жолаушысы сол жерде көз жұмған. Алапатқа кінәлі азамат көлігінің өртенгеніне қарамастан оқиға орнынан ізін суытады. Қазір күдікті қамауда. Полицейлер сондай-ақ 11 наурызда Алтын Орда базар маңында жаяу жүргіншіні қағып, оны қоқыс жәшігіне тастап кеткен 27 жасар Қарасай ауданының тұрғынын да ұстады. Жас жігіт айғақтарды жасыру үшін көлігін басқа түске бояп тастапты. Күдікті тұлғаға қатысты қылмыстық кодексінің 3 бабы бойынша қылмыстық өндіріс қозғалды. Ол жол көлік оқиғасы болған орында тастап кету, жол жүру ережесін бұзу және адамды қауіпті жағдайда қалдыру. Қазіргі кезде кепілдік бойынша күдікті тұлғаға қатысты ешқайда кетпеу туралы бұлтартпау шарасы таңдап алынды. Осы дерек бойынша тергеу амалдары жалғасуда. Мәскеуде Ресей президенті Аргентина басшысын қабылдады. Владимир Путин мен Кристина Фернандес де Кришнер бірқатар келісімдерге қол қойды. Кезек шетел жаңалықтарында. Мәскеуде Ресей мен Аргентина президенттері кездесіп, біраз келіссөздерге қол қойды. Кездесу барысында Владимир Путин мен Кристина Фернандес де Кришнер екі ел арасындағы жан-жақты стратегиялық ынтымақтастық орнатылатынын мәлімдеді. Қос президент энергетика саласындағы бірқатар алдын ала келісімге қол қою шарасына да қатысты. Енді Мәскеу Аргентинада су электр станциясының құрылысын қаржыландыруға уәде берді. Сонда Газпром мен Аргентинаның мемлекеттік мұнай компаниясының ынтымақтастығы туралы келісімге қол қойылды. Жапония астанасында радиацияның жоғары деңгейі тіркелді. Шетелдік бақ мәліметінше ол тиісті нормадан 4000 есеге артық. Радиация ошағы Токио саябақтарының бірінде жердің астында орналасқан. Бұл парктің айналасында тұрғын үйлер тығыз салынған. Сол себепті қазір полиция радиация көзін анықтауда. Айта кететін болсақ, адам ағзасына бір жылда қабылдауына рұқсат норма бар болғаны 1000-ға жуық микрозивертті құрайды. Ал бұл жерде сағатына 480 микрозиверт болатын сәуле шығып жатыр.
Йеменде соғыстан қаза тапқандар саны артуда. Бір айдың ішінде құрбан болғандар қатарында 1080 адамға жеткен. Оның ішінде 48 бала мен 28 әйел ажал құшқан. Бұдан басқа 4352 тұрғын жарақат алған. Бұл туралы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының арнайы есебінде айтылды. Әсіресе қарулы қақтығыстан елдің оңтүстігіндегі Эйден провинциясының халқы қатты зардап шеккен. Еске сала кетсек, Сауд Арабиясы бастаған араб елдерінің коалициясы Йеменде шииттік бүлікшілер хауситтерге қарсы әскери әуе операциясы 26 наурызда басталған болатын. Ұлыбританияда жұмысшыларға берілетін жәрдемақы қысқартылуда. Ел үкіметі қабылдаған экономикалық шешім нәтижесінде әрбір жұмыссыз отбасыларға аптасына 500 фунт төленеді. Яғни айлық табыс 400 фунтқа қысқарып отыр. Жұмыссыздардың басым бөлігі бірден 4 балға дейін тәрбиелеп отыр. Ел билігінің пайымдауы бойынша бұл шара жұмыссыздардың еңбекке ұмтылуына сеп болып, арзан үйлер жалдауға итермелейтін көрінеді. Айта кету керек, әзірге қысқарту шаралары Лондонның 4 ауданында қолданылуда. Топтаманы дайындаған Мадина Берікқызы, Жетісу телеарнасы. Қапал өңірінің жастары үшін соғыс ардагері Гаврил Степанович үлгі. Олар қан майданды көзімен көрген қарияның жиі қалын біліп, оған көмек көрсетіп тұруды әдетке айналдырған. Қапалдық жастар соғыс ардагері Гаврил Моисеевтің шаңырағына жиі кеп тұрады. Қарияға қол ұшын беріп, үй шаруасына көмектесуді өз міндеттерін алған. Бұл жолы да жасыл елдіктер майдангердің ауласын тазалап барынша қолғабыс етті. Жалпы Қапал ауылында биыл алғаш рет жасыл ел жасағы құрылды. Құрамында 10 адамы бар. Ұжым елді мекен көркін ажарландыруға атсалысуда. Ауылымыздың бет-бейнесі дегендіктен осы кісіге ең біріншіден соғыс ардагері жалғыз кісі болғандықтан ауылға келген қонақтарымыз осы кісіге амандасып қалын сұрап кетеді. Сондықтан ауласы жан-жағы таза болу үшін біз әрқашан келіп осы жерді тазалап көмектесіп атсалысып жатамыз. Шақырғанда ғана емес, шақырмаса да келіп қалын сұрап әрқашан мейрамдарда басқа да іс-шаралар мына Ұлы Отан соғысына биыл 70 жылдық болғандықтан Ұлы Отан соғысына өткізіп жатқан іс-шараларымыз бар, оған қатыстырып жатырмыз. Гаврил Степановичтің бүгінде жасы 93-тен асты, көзі көруден қалған. Барлығы соғыстың зардабы дейді қария. Ол майдан даласына 1941 жылы аттанады. 219-шы атқыштар дивизиясының құрамында Житомирде жаумен арпалысты. Кейін қатты жараланып, 1943 жылы жарымжан болып елге оралды. Жарақатынан біраз айыққасын мектепте ұстаздық етті. Одан кейін колхоз-совхозда қызмет жасады. Бүгінде 4 баласынан 8 немере сүйіп отыр. Чтобы не было войны. Барлық соғыс көрген адамдардың тілегі бір, ешқашан соғыс болмаса екен. Осылай елімізде мәңгі тыныштық болсын. Біз сол жылдардың зардабын әл тартып келеміз. Жанымыз жаралы. Менің ендігі арманым жеңіс күніне арналған шараларды көзбен көрмесем де, естіп, ел қатарлы 70 жылдық мерейтойдың шеруіне қатысу. Жалпы Қапал ауылында жеңістің 70 жылдығы қарсаңында түрлі шаралар қолға алынған. Мәселен, қазір соғыс ардагерлеріне қойылған ескерткіш жөндеуден өтуде. Думан Алтынбекұлы, Сиқат Хасен, Жетісу телеарнасы, Ақсу ауданынан. Соғыста ұшқыш болған қазақтың қайсар қызы Хиуаз Доспанова мен паровоз апа атанып кеткен Алтынай Есболатованың суреттері Талдықорғанда көрмеге қойылды. Қала тұрғындары бүгін көркем сурет галереясында Сұрапыл соғыста ерлік көрсеткен өзге де батырлармен танысты. Осыдан екі ай бұрын Талдықорған қалалық ардагерлер ұйымы суретшілер арасында соғыс тақырыбына байқау жариялаған болатын. Қылғалам шеберлері 40-қа жуық туынды ұсыныпты. Дені 30 жылдардағы адамдардың тағдыры, соғыстан қайтпай қалған боздақтар мен қазір көзі тірі қарт майдангерлер бейнелеген. Шараның салтанатты ашылуында байқаудың қорытындысы шығарылып, жеңімпаздар марапатталды. Бірінші орында «Мың тағзым» атты ағаштан ойылған пананың авторы еленді. Қолөнер шебері оны жасауға бір жыл уақытын жұмсапты. Көрме мамыр айының ортасына дейін жұртшылық назарына ұсынылады. Үш бөлімнен тұрады. Негізгі бөлімінде солдат қазақтың жаңағы азаматтары бейнеленген. Ал сол жағында болса, жаңағы құлап бара жатқан бүркіттің бейнесі. Ал оң жағында болса, бұл жерде жаңағы қазақ үй, оның жоғар жағында жаңағы күн бейнеленген. Ол жа бейбітшіліктің орнағаны. Суретшілер де өздерінің үлестерін осы жеңіске арнап, жаңағы өз үлестерін қосып отырды. Олар жаңағы мысалы өте аз қалды. Енді соларды жаңағы құрметтеу біздің парызымыз. Алматыда жас ақын Мақпал Мысаның жаңа жыр кітабының тұсауы кесілді. Аспантаудың көктемі деп аталған туынды ақынның үшінші жинағы. Мақпал бүгінде Қазақстан жазушылар одағының ең жас мүшесі болып саналады.
Қазақ поэзиясында өзіндік қолтаңбасы бар сыршыл ақын Мақпал Мұса, Фариза Аққұштап Марфоғасында өлең падишаларының соңынан еріп, ақын арулар қатарында өресінің биік екендігін әлдеқашан дәлелдеген. Сайран кеткен, көмірден сауық кеткен, өткіншіге бір нөзір жауып төткен, асқарымнан жүргенде арман сұрап, аспан таудан бір көктем ауып кеткен. Ақынның екі жер жинағы бұдан бұрын алақандағы бақыт «Мен керекпін» деген атпен шықты. Бұл жолғысы «Аспан таулар көктемі». Шабытын туған өлкесі Райымбек ауданының табиғатынан алған, содан өрнекті тіл, образды ой өлең боп өрілген. Көктем кезінде салдырлап таудың басына төмен қарай етекке құлаған мөлдір таза бұлақтар болады. Кімнен мақпалдың әр шумағы, әр жолы сондай тазалыққа тұнып тұр. Кәдімгі оққан адам бір өзін өлең сияқты оқиды, жатырқамай жақын тұтып оқисын. Таралымы 1000 дана 109 беттен тұратын шағын жинақ демесеңіз, кітапқа тебірене оқып, терең сырмен ойға шомдыратын 100-ден астам өлеңдер енген. Тұсаукесер рәсімінде ақын ағалары авторды құттықтап, бұл да бір әркім бағындыра бермейтін белес десті. Үршін жарған көктемде тал шығарсың, атып келе жатқан бір таң шығарсың, менің ағам болсы егер Мұқағали, байзаның сіңілісі сен шығарсың. Мақпал Мұса ақындығымен талай жыр бәйгелерінде топ жарды. Мұқағали Мақатаевтың 80 жылдығына арналған республикалық жыр мүшәйрасында бірінші орын жүлдегері. Қобызшы Молықбай атындағы сыйлықтың иегері тағысын тағы. Өлең деген бір тылсым бір дүние, ешбір таққа да баққа да айырбастамайтын біздің киелі дүниеміз ақындық деген тағдыр екен. Бұны маңдайымызға жазды, ен жауапкершілігін артып, осы өлең өлкесінде жүрміз. Дәл солай өлеңмен өмір қаламгер үшін негіз ұғым. Жазушылар одағының ең жас мүшесі бүгінде журналистика саласында еңбек етеді. Алматы қаласынан Мұхит Тоқтасын, Степан Мережко, Жетісу арнасы. Жамбыл ауданы Сұраншы Батыр ауылы орта мектебінде оқитын Нұрсұлтан Амантай жуырда халықаралық пән олимпиадасынан жүлделі орынмен оралды. Озат оқушы мен ұстаздарды біздің тілшілерде құттықтап қайтқан еді. 11-ші сыныпта оқитын Нұрсұлтанның ғылымға деген құлшынысы жоғары. Ол биология пәнді дейін қойған, адамның шашына молекулярлық зерттеу жүргізген. Бұл зерттеу арқылы адам ағзасы туралы қажетті мәлімет алуға болады. Шаштың қасиетіне мұқият үңілген жастықлапкер зертханалық жұмысын Байқоңырда өткен халықаралық ғылыми семинарда сынап, дарын дипломына ие болған. Биологиялық осы экология барлық әлемді білгім келді. Және осы адамдарды осы табиғаттың барлық нелерін білгім келді. Сол шаш туралы зерттедім. Кореяда соны қорғадым және осы Талдықорғанда облыста қорғадым. Талап ауылдық аймағына қарасты Сұраншы Батыр атындағы орта мектепте 254 бала оқиды. Аудан көлемінде мектеп білім көрсеткіші бойынша үздіктер қатарында. Оқушыларымызды дайындап, биылғы жылда ұлттық бірыңғай тестке дайындауда үлкен жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Әрине енді ол балалардың өзінің білім білік деңгейін көрсетеді деп ойлаймын. Әр адам өзі үшін қазіргі заманда білімді болу ең басты мақсат етіп өздеріне соның жолында үлкен күреске шығуы керек. Сондай-ақ білім шаңырағында ұстаздардың біліктілігіне үлкен мән беріледі. Оқушыларды қазақ тарихын жетік меңгеруге айрықша көңіл бөлінеді. Мысалы, тарих пәнінің мұғалімі Асан Талдыбаев жоғары сынып оқушыларына арнап арнайы дайындық оқулығын жинақтаған. Ұстазы жақсының ұстанымы жақсы. Мектеп оқушыларының спорттық жетістіктерде нәтижелі. Қазақ күресінен өтетін аудандық облыстық жарыстардан үнемі жеңіспен оралып жүр. Алмас Садуақас, Аманжол Жүнкешев, Жетісу арнасы, Жамбыл ауданынан. Талдықорғанда жас өрт сөндірушілер байқауы өтті. Дәстүрлі шарада оқушылар өрт сөндіру, оттан құтқару спорты бойынша жарысқа түсті. Балаң демесең, бұлардың әрбірі дайын тұрған маман. Өрт сөндірушілер үйірмелеріне бірнеше жылдан бері үйірсектеп жүргендер. От қаупі, өрттің алдын алу, сөндіру адам құтқару ісінің бүгі шүгесіне қанық. Әзірге іс жүзінде мүмкіндіктерін сынап көрмеді демесең, қайда қашан қалай қимылдау керектігін жақсы білет. Бірсыпырасы болашақта өрт сөндіруші болмақшы. Я занимаюсь. Мен өрт сөндіру спортмен айналысқаныма 2 жыл болды. Қиын әрине, бірақ ұнайды. Болашақта өрт сөндіру саласына қызметке баруды жоспарлап жүрмін. Абыройлы мамандық деп санаймын.
Өрт сөндірушілер топтарында қыздар да бар. Олар көбіне ақпараттық, насихаттық бағыттағы жұмыстармен айналысады. 4 жыл болды уже қатысып жүргенімізге. Қатарынан 3 жыл бірінші орын алдық, ал алдыңғы жылы 2-ші орын алған боламыз. Тек қатынайды. Өрттен құтқару спорты күрделі. Шапшаңдық, ширақтықпен қоса ой жүйріктігі де қажет. Төтенше жағдайларда оңтайлы шешім қабылдап, өздерінде өзгені де құтқара алуға бейімдейді, дейді ұйымдастырушылар. Қаскелен қаласында қазақ күресінен Қарасай бөрісі турнир өтті. Жарысқа 18 балуан қатысты. Қарасай ауданы әкімі атындағы кубок әрі облыстық жетісу барысына іріктеу турнирі биыл 5-ші жыл қатарынан өткізіліп отыр. Сондықтан жыл сайынғы нәтиже жақсарып келеді. Қаскелеңдегі аудандық спорт мектебінде қазақ күрес үйірмесі ашылған. Алғашқы жылдар осы турнирге қатысатын балуандар аз еді. Қазір әр ауылдық аймақ тәуір күресетін 2-3 балуан жарысқа қосады. Бұл ауданда қазақ күресі дамып келеді деген сөз. Біздің спорт мектебімізде соған атсалысып жатыр. Жарысқа барлығы 18 балуан қатысты. Қазақ күресінің бір ерекшелігі мұнда салмақ пен бой тепе-теңдігі сақталмайды. Сол себепті балуандардың дене тұрпаты әртүрлі. Барлығы шеберлік пен ептілікке байланысты. Өткен жылы аудан балуандары облыс бойынша 7-ші нәтиже көрсеткен. Қарасай ауданында қазақ күресі жақсы қарқында дем алып келе жатыр. Бүгінгі күні жарысқа қатысып отырған спортшылардың да жаңағы жүлделері де өте бағалы сыйлықтар. Және алдағы облыста болатын 28-29 апрельде болатын облыстық жетісу бөрісі жарысында біздің балуандарымыз топ жарады деген сенімдеміз. Тартысты өткен белдесулер нәтижесінде бабы келіскен 3 балуан жеңіс тұғырына көтерілді. Ал Үшқоңыр ауылынан келген Александр Касачев Қарасай бөрісі атанды. Енді балуандар жетісу барысында баптарын сынамақ. Алмас Садуақас, Аманжол Жүнкешев, жетісу арнасы, Қарасай ауданынан. Талдықорғанда футболдан мектеп оқушылары арасында облыс чемпионаты жалауын көтерді. 16-15 жастағы жасөспірімдерді қамтыған өңірлік біріншілікке 8 команда қатысуда. Бұл жарыс Қазақстан чемпионатына іріктеу болып есептеледі. Биыл облыс чемпионатының форматы өзгерген. Бұған дейін кезең бойынша өткізілген. Яғни жетісу өңірінің аудан қалаларынан жиналған командалар әр аймаққа бөлініп іріктелетін. Нәтижесінде үздік шыққан 4 ұжым Талдықорғанға жиналып, ақтық сында жүлделі орындарды сарапқа салатын еді. Осы жолы облыс орталығында барлық команда бас қосты. Олар болашақ стадионда шеберлік байқасуда. Жыл болды, сондықтан да осындай стадионды әр ауданда болса деп ойымыз бар. Сондықтан да балалар мынандай стадионда қыс жазына қарамай, жаңбыр қарға қарамай футболмен шұғылдана беретін еді. Осындай стадион өсе осы пайдасы осындай керемет. Жарысқа келген бозбалалар арасында болашағын футболмен байланыстырғандар жетерлік. Олар кәсіпқой аяқдоп шеберлері атануды мақсат еткен. Қазірден ақ алаңда жүйелі ойын өрнегін көрсетіп, күрделі тәсілдерді орындай алатындығын дәлелдеуде. Биылғы жарысқа Ұйғыр ауданы командасы да жақсы дайындықпен келген. Мамандардың пікірінше, бұл ұжым жүлдегерлер қатарынан көрініп қалуы әбден мүмкін. Командамыз 16 адамнан тұрады. Олардың 11-і полиде ойнап, күнде тренировка етеміз. Сол біз Чунжадан жеңгенге келдік. Неймар сияқты ойнағым келіп, соған ұқсайтын келеді. Бұл жарыс апта соңына дейін жалғасады. Нәтижесінде облыстың жаңа құрама командасы жасақталып, мамыр айында Таразда өтетін ел біріншілігіне қатысады. Жарқын Нұрланұлы, Асхат Мұсабеков, жетісу телеарнасы. Хабар соңында құлақтандыру. Қазгидрометтің болжам бойынша сәуірдің 26 күні нөсерлі жаңбыр болуы мүмкін. Әрі солтүстік батыстан жылдамдығы 30 метр секунды болатын дауыл тұруы ықтимал. Сондықтан сақ болыңыздар. Бүгінгі айтарымыз осы. Эфирде келесі жүздескенше.